Алады Паламана жанкүйерлерінің назары қазір Испания кубогына ауды. Осы күндері онда ширек финалдық кездесулер өтіп жатыр. Әсіресе көпшілігі жарақатына байланысты алаңға шыға алмайтын Криштиану Роналдудың жағдайы алаңдатады. Соның кесірінен Реал Мадрид биыл бас жүлдеден қағылуы мүмкін. Бірақ бас жаттықтырушы Зинедин Зидан уайымдауға еш негіз жоқтығын айтады. Өйткені Криштианудың денсаулығы қазір бір қалыпқа келген, ал алаңдағы орнын клуб қатарындағы басқа ойыншылар алмастырады. Айта кетейік, Реал Мадридтің ширек финалдағы қарсыласы Селта клубы. Кездесудің өзі бүгін Астана уақытымен 22:15-те басталады. Әрине алдағы ойыны оңайға соқпайды. Әсіресе дәл осы клубтан алғашқы кездесуде жеңіліп қалдық. Бірақ енді қарымта матчта есе қайтаруға тырысамыз. Ал енді жарақат алған футболшыларға бола психологиялық күйзелудің қажеті жоқ. Бұл үлкен спорт және ауыр жарақаттар жиі кездесіп тұрады. Сондықтан тек қана жеңіске жететінімізге үміттен гөрі сенімен қараймын.